Тимур мырза аркылы Хадишанын да талабын өзгерттик. Кеше башкача эле талап, бүгүн сәл башкача өзгерүшкө ушурап жатыр. Кездешүү болду ма? Я, болду. Ойдоягдай? Я. Көңүлден чыкты. Я. Тимур мырза келди мекен? Билмейм, энди келген чыгар. Таңертең сизге хабарласты ма? А, жазды. Хабарлама жазды. Кайрылы таң, күнүң сәттүү өтсүн. Аха. Олай болса, студиябыздын төрүндө Хадишанын үмүткери Тимур мырза келиңиз. Кош келдиңиз. Бул не деген образ, я? Үндү образы, я? Ал кездесүү жайлы айтпас бурун бирден сиздин тосун сыйдан бастаса калай карайсыз, Тимур мырза? Дайынсыз ба? Сразу, хорошо. Ал жарайт. Бирден үндү бийин бийлеп бергим келет, үндү халкынын. Энди ким кандай өнөр бар, сону көрсөтөт го. बजने ते धड़क धड़क ढोल ताशे धड़क धड़क भंडारा झिड़क झिड़क मल्लारी खड़क धड़क भड़क सली चटक मटक फटक सली दुश्मन की देखो जो फट लावली Хадиша да орнынан тұрып, қошеметтеп, қолдауын көрсетіп жатыр. Керемет көңілгейімізді көтеріп тастадыңыз. Хадиша, сізге ұнады ма? Я, өте керемет. Енді көрініп тұр, профессионалдық түрде өзін көрсетіп, маған арнап, билеп бергеніңізге мен өте қатты қуанып отырмын. Хадиша, кеше аң-таң болып, мысалы, кездесуден сурет видеоны ұмытып кеткен жоқсыз ба? Жоқ, ұмытпадым. Онда көрейік. Сенің әр түрлі сұрақтарыңа кейде жауап таба алмай. Махаббат ертегі жазу емес, оны жеткізсем қалай. Мен өзіңнен басқаны ойлаған емес па? Сүймеген болсам өмірлік уәдеп емес па? Күшті, күшті. Тіпті бір ғана шар, бірақ қандай керемет атмосфера сыйлап тұр. Я, негізінде талғаммен жасалған кездесу екені көрініп тұр, Хадиша. Негізінде кеше бір нәрсе айтылған жоқ. Кеше Тимур мырза маған келмей тұрып, Қызылордадан келіпті да арнайы. Кеше. Біз оны білмедік. Иә. Ал мен оны білген жоқ негізінде. Сол мен үшін арнайы келіп, және де гүл алып келгені кәдімгідей құрмет та, қыз үшін енді внимание дейді ғой. Сол кеше біз енді естіліп тұр ма? А, болды ғой, болды ғой. Сіздерге сізінші бастысы. Құлақтарыңыз түріп отырсыздар ғой. Сол кеше негізі Арбатқа шақырған тұғын. Арбатқа негізі баруымыз керек болған. Бірақ менің заттарым болды да, үйге апару керек болды. Сосын үйге апарып, сағат 10:30-да кездесуіміз керек болған. Бірақ Тимур мырза енді Алматыны онша қатты білмейді. Енді мен түсіністікпен қарадым. Әрине, Қызылорданы жақсы біледі, бірақ Алматыны онша қатты білмейді екен. Құдай, мақтауды да қатырып жатырсыз ғой. Қызылорданы біледі, бірақ Алматыны білмейді дегендей. Иә, енді түсіністікпен қарадым. Енді кешірім ретінде жүрегін алып кепті. Енді бір шоқ гүлмен келіпті. Оның өзі де бір сыйластық. Кездесуге тағы да гүл шоқ алып келді. Иә, иә. Оның өзі бір сыйластық деп ойлаймын, әрине, мен үшін. Сол, кеше сол сөйлесіп, түрік кафесіне барып, чай с молоком іштік қой енді. Күшті бір пирожный жеп. Түрік кафесіне барып, нағыз қазақтар сияқты шай іштік дейсіз ғой. Иә, иә, иә. Қою ғып. Сол, негізінде кездесуіміз жақсы өтті.
өзінің бір әңгімесін айтты, жалпы өзі туралы бір қалайтсам болады. Мені бір танығысы келгенде бір көп сұрақтар қоя бастады да енді. Дұрыс қой, онда ол да бір дұрыс шығар деп ойлаймын. Енді мені танып, білу деген өте жақсы, интерес қоласа мен туралы. Сол, енді Тимур Мұрза, өзіңіз айта кетсеңіз, жалпы мен өмірде қандаймын, енді эфирде адамдар басқашалай елестетеді ғой жалпы мен. Қалай елестетеді? Ну, енді қалай айтсам болады? Ну, мінезді, сондай шатақ, көкпеттеу деген сияқты да енді. Қалай енді Тимур? Хадиша қандай екен дейсіз ғой? Иә, өмірде қандаймын мен. Мен кеше кездесу болды, кешке негізі мен өзім білетін жол сол Арбат болатын, сол жерге шақырдым енді ыңғайсызмасын деп, бірақ боксының жағдайы мен жұмысына байланысты, үйде қызметіне байланысты сол Хадишаның айтқан жеріне бардым өзім. Неге сен деп отыр деп ренжімесіздер, өзінің рұқсатын алдым сен деп айта беруге. Алдынан өттім. Сосын кешіккенім үшін сол жерде кешірім сұрадым, тағы кешірім сұрадым, өйткені қаланы білмедім. Кездесу өте жақсы өтті, әдемі атмосфера да болды. Біздің бір қандай да бір сөзге кикілжіңге келіп, болмаса бір-бірімізге бір қарсы тұрған пікіріміз ондай болған жоқ. Бір-бірімізге кәдімгідей сен қандай түс жақсы көресің, қандай тамақ жақсы көресің дегеннен гөрі одан да бір тереңірек парасатты әңгімелерді айтуға, өткен өмірді, болашақ өмір туралы, өзіміз туралы, өзіміздің талғамымыз туралы, отбасын, болашақ, мысалы әркімнің өзінің осы жерде отқаның визуализациясы болады ғой, болашақ отбасының картинасы. Сондай картиналармен бөлістік екеуміз бірге, қандай ұқсастығы бар, қандай айырмашылығы бар. Ал экранда көрген Хадиша басқа да, жеке тілдесуге, жеке пікірлесуге, сырласуға алған кездегі Хадиша екеуі екі бөлек адам. Нәзік, биязы, инабатты, өзінің ойын анық жеткізе алатын және өзінің жас деп жасына экранда эфирде жас болып кейде артық сөйлеп қатады, бірақ жеке қалған кезінде жастық ол кісінің жас емес, әлдеқайда жоғары ойлайтын, парасатын әлдеқайда биік екенін байқауға болады. Мәссаған, қандай мақтау сөздер, керемет Хадиша. Сосын ата-ананың тәрбиесіне өте мығым екені маған ұнады. Өйткені әрбір екінші сөзінде әкемнің тәрбиесі, анамның тәрбиесі деген сөзі өте маған ұнады. Яна ханым айтып кетсем болады ма? Иә. Ал Тимур тағы да қош келдің. Анау нені шегеңдегін сүріп тасташы. Енді қазір билеп болдың ғой, бір ерсіз көріне деген жігіт адам. Басар, енді кешеден бері мен үндемедім да, неге менің үміткеріме тесе бересің ғой, отырып алып. Тесе берген мынандай да, Яна ханым. Образдағы адамда жарайды, биледің енді болды, бірақ енді сен жаңағы, сен мұғалімсің болсы хореографиядан? Иә. Мұғалімсің аға, енді мынандай да, жарайды билейсің билейсің, бірақ тек мұғалімдік сабақ берші шыны керек. Бірақ осындай бір секеңдеп бір шыны керек бар ғой, мен былай айтайыншы, мен мысалға кезіндегі біздің менің әкелерім кезіндегі осындайлар мысалы, или болмаса менің балам кейін нетіп жатқан кезде менің бір фотомды көрсе кейін бір картинка қояды ғой бір жоғары жақтар, міне менің әкем осындай, міне осындай деп кәдімгі тұратындай. Сені қалай көрсетеді деп ойлаймын деймін мысалы. Біріншіден рахмет ізбасар сұрағыңызға. Мен сіздің агрессияңызды түсіндім. Біріншіден бұл жерде біз бір біріміздің баламызды границадан, шекарадан өтпей ақ қояйық. Менің баламды тұртудың қажеті жоқ. Мен сіздің границаңызға өткен жоқпын. Біріншіден жоқ, мынандай болашақта деп айтпадым. Бізде жігіттер біздің болашағымызды түртетін. Біріншіден ешек сөзім эфир қайталап көрдім. Сіз мен әкенің тәрбиесін көрдім деп атап өтіпсіз. Әкенің тәрбиесін көрген болсаңыз. Қосылайық жобасы, ортада Хадиша және Тимур Мырза, сөз өзіңізде қалған еді. Иә, жаңа Ізбасар Мырзаның айтқаны тоқталып кетейін. Кеше эфирде әңгімеге басып кетті да байқалмай қалды. Кейін эфирді қарағанда мен әкенің тәрбиесін көргенмін деп айттыңыз. Қазақта керемет сөз бар, осы жерде қазақи тәрбиені білетін жандар болса түсінеді деп ойлаймын. Баласы жоқтың қасында балаңды барыңды айтпа, баспанасы жоқтың қасында үйіңнің барын айтпа, аш адамның қасында тоқ екеніңді айтпа дейді. Сол себепті де сіз әкенің көргенмін деп, Құдайға шүкір әкенің тәрбиесін көрсеңіз де, мен әкенің тәрбиесін көрмесем де, қыз балаға гүл сыйлап внимание жасауды білем. Ал сіз еркектік мысыңызды басып, эфирде өткен үміткер сізге гүлді бетіңізге қалай тастап кеткенін білемін. Сол сияқты әрбір сөз өзінің иесін табады. Парасатты сөйлей білген адамның бәрі парасатты, ой тұжырымы бар, ақылды данагөй деген сөз емес. Әрбір сөздің айтар кезінде түп тамырын зерттеп алмайсыз. Енді мынандай нәрсе дұрыс, Тимур, қара. Мен ол нәрсені мен өзімнен әкемнен алған нәрсе, бірақ мен саған тигізген жоқпын. Жанды жеріңе мен ондай жарам ойды айтқан жоқпын. Шыны керек. Ол кезде мен сен артынша резке кешірім сұрадым, бірақ ондай ойды айтқан жоқпын.
басы. Бірақ мен саған басы тескенім, жалпы мына хореография мамандығын таңдағаныңа ғана тесіп отырмын да. Мынандай да айтып отқаным саған, сабақ бер, жарайды да, бірақ енді бір ерсіз бір қылықтар көрсет, болмаса мен сен бір күтіп алатын едім, егер сен бір қандай бір біздің Ержан құсап жаңа бір тау иелерінің бір биі бар ғой, лезгинка, сондай мен шығып жатсаң мен түсінетін едім сенші. Мен одан Хадишаға таңғалып отырмын, одан Хадиша бір тек не ғып тесе берді, наяқта қыздар отыр, ау, бейіне таңғалып. Мен, бұны алдыларыңа билет естіні мейлі, бай қыласыны, мен соны түсінмеймін да шынымен. Мен ізбасырға айтырыншы, ізбасырға айтырсы, мұла ма? Тимур Мырза, сіз өзіңіз ән салу, я, кешеден бері өлең айтамын, өлең айтамын деп атысы ғой, сауатты сіз оқа, мәдет тапсыз, өлеңді оқиды қара сөзді, ал сіз таза ән салу өнерінің адамысыз. Неше жасқа дейін сіз ән саламын деп отырсыз өзіңіз сахнада? Мынандай да, сен неше жасқа дейін билейсің, сол сияқты ғой. Мен әрі кетсе 40-қа дейін билеймін. Мен тыңдап өтейін. Менің өнер саласыма осы педагогпын. Әрбір менің алдыма келген шәкірт үшін, өздеріңіз білесіздер, кішкентай балаларыңыз, сіңілеріңіз, қарындастарыңыз апай айтты деп идеал құрады, иә? Мен ол оқушының алдында идеалмын. Мен ағай сияқты билегім келеді. Мен ағай сияқты әдемі өзімді сахнада көрсеткім келеді дейді. Мен бұл жерде әрбір балалардың әрбір өзімнің шәкіртімнің алдында форманы ұстаймын біріншіден. Мен 33-ке келдім деп паңданып отпаймын. Екіншіден мен әрбір қимылды формада ұстап балаға көрсетуім керек. Мысалға сізге ән салу сабағында үйреткен, вокалдан берген ұстаздарыңыз отырып алып, а дейсің, мына жерде б дейсің деп отқан жоқ қой. Ол өзі көрсетті сізге, дұрыс па? Қалай нотаны көтеру керек, қай нотада қалай түсіру керек. Сол себепті де мен бұл жерде өзімнің ұстаздық міндетімді де ұмытпаймын. Сен мынандай екен да, мен былай қарап отырмын. Сен сіз менің жалпы мамандығымды жоқ, білемін, сен сварщик болсам, сварщиктігім жоқ. Жоқ, ожа мақтамаймын. Сен алдында айтып отырсың жаңағы әдебиет пәнін соны бітірдім де, одан кейін қандай мамандық деді тағы да ұмытып қалдым. Педагог. Педагог, сол сол мамандықпен неғып сен биде емес, сол мамандықпен неғып сен көп жұмыс жасамадың, вот сол отыр. Жаңа ханым, мен айтып кетейінші мына жақта. Одан мен әдемімін, мен өзімді былай ұстаймын, мен айтамын да, жарайды ұста да, бірақ мен әдемімін деп айтқан жоқпын. Жоқ, мен өз өзімді әдемі ұстаймын, мен былай көрсетемін, көрсет, бірақ кішкене бір ай, Диана ханым, ішіне керек бар ғой осындай бір. Диана ханым, мен айтып кетейінші. Тимур Мырза, жалпы. Мен айтып кетейін, мына жақта ізбасар сен өзіңді кім деп ойлап отырсың, мына жақта келген үміткердің жұмысына тиісетіндей. Ол жұмыс келген үміткер, ол билеп жатыр, ол оның жұмысы. Адам сен мына жақта ән айтып отырсың, ол сенің жұмысың. Тоқтап тұрыңыз, қазір айтып алайын, кешіріңіз. И сен мына жақта тәрбие көргенін біз көріп отырмық, сен тәрбиең сол ма или жұмысың сол ма, басқа қыздан басқа қызға секіріп жүру. Ертең сенің балаң соларды көреді, мына қыздың үміткері тұрған кезде алдына шығып өзін шоқан еткенінде или басқа қызға жазып жүргенінде. Бұл жігіттің ол жұмысы, сенің де жұмысың бар. Барлығы өзінің жұмысын істеп жатыр мына жақта. Сен де өзіңді әнінде айтып көрсетіп жатсың. Бұл жігітте биіні билеп көрсетуге оның құқығы бар. Жоқ, жалпы мынандай ғой, билеп құқығы бар, бірақ педагог ретінде өзінің бір сен әлде мүмкін басында биші болатын болсаң бір. Жоқ, ол жігіт тек қана педагог емес, вот молодец, үш жұмысы бар ол кісінің. Неғып сол жұмыстарын, неғып сол жаңағы әдебиет жағын, сояғына жаңағы сояғына педагог болмайды, неғып бір бимен айналысқош келдің, кеше қолдадым ғой мен сені негізі барынша. Бірақ негізі бүгін қарап отырсам бар ғой, өзіңді бір көрсету үшін келген сияқтысың. Себебі не үшін айтып отырмын, каждый қатысушының бәріне, әрқайсысына саған қойған сұрағына жауапты дайындалып келгенсің да. Просто не үшін айтып отырмын, тағы да бір себеп, біздің қыздың уже басы кетіп қалды негізінде бар ғой, ертең күні жылап қалмаса болды. Ернұр, нормально сөйлесен, не айтып отырсың? Біріншіден сіз Хадиша үшін жауап бермеңіз, басы кетіп қалды деп, оның өзінің ойы, өзінің жеке тұлға. Біріншіден мен мына жерде жас бала емеспін, менің оқығандығым бар, менің өзімнің парасаттылығым бар. Әрбір сіздердің айтқан сөздеріңізді мен жіберіп отыра беретін болсам, қай жерде менің еркектік мысым мен еркектік намысым қалды? Біріншіден. Екіншіден мен сізді дөрекі сөз дөрек деп сөйлемеймін, мен бағана өзіңіздің айтқан сөзіңізге айтайын. Әрбір маған қапқан итке мен керінше қабатын болсам, менің одан не кемшілігім болды? Әрбір айтатын сөзі ер азамат байқап отырсам, пікірді теріс қыздар емес ер азаматтар білдіріп отыр. Келесі жолы шалбар емес юбка киіп келерсіз мүмкін. Қой бауырым, олай өзің айтып көп алма. Мен не үшін айтып отырмын уже, әрбір не болса қыз сені қолдап отыр, барынша қолдап отыр. Ертең күні көзіне жас алып қалмаса болды, өзіңді көрсет. Ертең өзің үміткеріңді қолдаған кезде көреміз, жарай ма? Ой, молодец. Басшы пікір айтпай қойшы, Ернұр. Шерхан. Тимур Мырза, қош келдіңіз. Айтып жатсыз ғой. Сіз қашанға дейін шырылдап билеп жүре бересіз? 40-қа дейін деп айтып кетті. 40-қа дейін дедіңіз ба? Қазақи тәрбие көрген екенсіз. Жалпы неге қазақтың киімін киіп келіп, мына жерде келіп индийский бір бәлелерді көрсетпей, неге қазақтың киімін киіп келмедіңіз? Неге билеп келмеді? Неге киімнің өзі индийский? Неге қазақи киіп келмеді? Менің қолымдағы бар костюм осы. Қазақи жоқ па? Иә. Кел, жарысайық, батылға кел.
Жарсақ, жарсақ. Мен сізден қайда әдейін білейім. Шерхан айтылған сөз атылған оқ. Студияда қара жорға. Мына жерде Шерханға айтайын деп едім. Мына жерде өйтіп пазар болғанша просто билемей ақ қойған жақсы. Рұқсат па, Диана хан? Рұқсат па? Диана хан, Тимурды қолдағым келіп отыр. Осы тұста негізі жаңа Ернұр айтып жатсың ғой. Би енді Тимур өте керемет, керемет биледіңіз шынымен деп. Ашықын айту керек, көрер көзге енді бәрі анық көрініп тұр деп ойлаймын. Халыққа да Ернұрға айтқым келіп отыр, сіз айтып жатсыздар ғой қатысушы үміткер мырзаға, сен дайындалып келгенсің ба деп. Мен де осы жерге үміткер болатын кезде мен дайындалып келдім. Айналайындар-ау, сендер даже ресторанға тамаққа ішуге барған кезде сен ресторанның бағасын қарайсың, қалтаңа қарай көсілесің, дайындалып барасың, иә мысалға. Сол сияқты үміткер де дайындалып келген өте дұрыс. Және Ізбасар мырзаға айтқым келіп отыр. Ізбасар мырза, кеше сіз үміткерге айтып қалдыңыз, иә? Сенің әйелің сенің осы шошаңдағаныңнан кетіп қалған шығар деп айттыңыз. Ал сіздің әйеліңіз сіздің осында әр қызға көз жүгірткеніңіз үшін кетіп қалған шығар деп айтсам сізге жақсы болады ма? Рахмет жауабыңызға. Жығылған сүрінгенге күліп, тесік жыртыққа күліп тұр бұл жерде. Және одан бөлек ата-ана тәрбиесі деген сөз болды бізде кеше, иә, Диана ханым мысалға. Мен ойлаймын, сіз мақұл білмей қалып айтыпсыз да ол сөзді. Бірақ ешқандай ата-ана өзінің баласын жаман болсын деп өсірмейді. Және де ата-ананың тәрбиесі туралы біз кір келтіруге ешқандай да мен ол мағынада ешқандай айтқан жоқпын шыны керек. Мен білмей артынша кешірім сұрадым. Білмей қалсын, мақұл білмей қалсын. Бірақ біз ешқандай адам емес. Біз кімбіз? Біреудің тәрбиесіне тесетін, біреудің ата-анасының тәрбиесіне тесетін біз ешкім емеспіз ғой. Әсел, негізі балдардың бәрі жалып кетті ғой негізі. Сізді балдарымыз сізді қызғанып атқан сияқты деп ойлаймын негізі. Біздерді да. Біз бәріміз сізге қол шапақтап отырмыз. Неге? Потому что достойнасыз да, күшті биледіңіз. Мықты хореограф екеніңіз көрсетіп атсыз да ана жерде. Даже завидую бар ғой Қадижаға, честно. Иә, Диана ханым, бұл жерде жігіттер бәріміз біздің балдарды жерге сабатсыздар. Мына кісіні мен көріп тұрмын, өзін көрсету үшін келді, сразу кірді да өзін билеп биден бастап кетті. Неғып қыздар біздің балдарды жерге түсіріп жатсыздар, көре алмай жатсың, көре алмай жатсың. Ешқандай жоқ, біздің балдар да мықты. Бұл Шерхан күшті биледі Арина, иә? Бұл жерде біледі. Диана хан, Диана хан, мен айтып кетейінші, жауап бересің. Диана хан, Шерхан Аринаға жауап бермесе бүгін ұйықтай алмайды. Иә, рахмет. Мен енді биші емеспін ғой мұнда. Просто намысқа тырыстым, қазақ биледім. Мен бишімін деп мақтану қазорлық емес ол, қазақтың биі. Бір нәрсе айтып жіберейінші. Жалпы сіздің барлық биіңіз бірдей ғой деймін. Кеше өзбек би дейді, бүйтіп жүрсіз да напрмерші. Бәрінде ондай бола бермейді жалпы. Билесеңіз лезгинка билеңіз, испанский билеңіз, ақыры хореограф екенсіз. Бір би қайталай берген дұрыс емес жалпы. Жоқ, енді біздің жігіттердің ашуы білмеймін, Әселдің айтып отырғаны рас сияқты. Сіз менің мамандығым тиіспеңіз, біріншіден жігіттер айтқым келеді осы жерден сөз тоғарып. Болар ердің балалары бір бірін батырым дейді, болмас ердің балалары бір бірін қатыным дейді. Мына жерде экранның алдында миллион халықтың алдында бір бірімізбен бет шырысқанымыз ұят болар. Істің насы, мен үміткермен танысуға келдім. Үміткермен танысайық. Өте дұрыс болды. Нүктесі болсыншы, иә. Айдана, әйелдер сияқты біз дауымыз бітпей жатыр. Диана ханым, бізде мен негізі Сыр өңірінде өстім ғой. Мен де сол жақта енді хореографияға қатысып шоу балетті билеген болатынмын. Кеше кәдімгідей маған барлық жазады да, Лариса, Диана дегендер танитын шығарсыз, сіздер бір топта отырады екенсіздер. Кәдімгідей қатты жаңағы мақтап жатыр да бұл жігітті, Қызылорда шулап жатыр дейді. Және де мына жерде жігіттерге айта кетейін, вот Ернұр, Ізбасар, иә, сендердің айтатын жөндерің емес деп ойлаймын. Өйткені осы жерде қойылымдар бар кезде, Диана ханым, киінбейді ма, бір белгілі бір геройлардың рөлдерін сомдамайды ма? Сол кезде почему-то сіздер ойламайсыздар, ой мынау шоу, мынау сахна дегендей. Ол жай ғана міне жігіт келді, өзінің өнерін көрсетіп жатыр. Бұда тұрған ешнәрсе де жоқ деп ойлаймын. Диана ханым, мен айтып кетейінші, мен бұл жерде айтқым келіп жатқаны, сендер бүгін Ізбасар не болды? Сендер біреудің бойындағы мінді табу үшін келдіңдер ма? Бүгін сендер дайындалып келген сияқтысыңдар ғой мына жерде. Әп әдемі ғой, биі де жақсы, көрсетіп жатыр деген бұл емес. Біз осы жерде
Осы сезон біткенше өзімізді жан-жақтан көрсетеміз. Сонда кім ішкіміш нәрсе деп атқан жоқ, халықта іш нәрсе деп атқан жоқ. Бір келді, екі рет билеген еді. Сен өзіңді көрсетіпсің, көрсетіпсің. Кешегісінде де мен айтамай қалдым, әкем. Мен сияқты бар ғой, әкесіз өскен, қаншама халық саған қанша не жазып атқан, көріп атқан шығарсың. Әкесі барға да, әкесі жоққа да тиісіп өттің. Диана хан, болма. Мен хатта айтқым келеді, айтамын. Сендер өздерің сөздеріңе қарасаңдаршы, көрсетуге келдіңдер. Көрсетсін. Несі бар? Көрсетсін. Өлең айтама, бәрін істесін. Қолдаймын дейсің. Өте орын. Мен қолдаймын. Дәулет мырза, сізге айтарым, аузыңызға біраз бризгавик салыңызшы, мына жаққа шашырап жатыр. Мен неге айтып жатырмын? Просто қызды бағалай білсін деп айтып жатырмын оны. Өзін көрсетуге келген сияқты көрініп тұр деп. Диана хан, мен айтайыншы. Ну чон. Енді мына кешелі бер, осы үміткер келіп бер, бәрі қылып кете жазады ғой. Қыздардың айтқан сөздері жаңағы жігіттер көре алмай отыр деген сияқты. Общаковский айтпаңдар, кішкене кім көре алмай отыр, нақты қарсы пікір айтқандарға аттарын атап-атап айтыңдар, болмаса вообще айтудың керек емес деп ойлаймын. Ал осы ізбасар кешеден бері айтып жатыр ғой жаңағыдай билейсің билейсің деген заттарды. Бір нақты бір факт бойынша тиісу керек та адамға, тиіскеннен кейінше билейсің, қанша жасқа дейін билей бересің. Мына Шерханның әңгімесі вообще, мен сенен күшті билеймін деді, не болды ол күшті билегенін көрдік бәріміз. Ал жаңағы кімді ада қаршыға дайындалып келіпсің дейді да, енді үміткер келеді. Сендер жан жақтан андай тиісу бар, басқасы бар, әртүрлі пікірлер айтасыңдар. Үміткер енді кәдімгідей сүмірейіп отыру керек па? Ол да бір өзі үшін жауап беру керек шығар. Диана ханым, айтсам болады ма? Диана ханым, дос бол мырза. Нұрдәулетке айтқым келеді да, мысалы жаңа бейінде нең бар дегендей. Біздің көңіліміз толмай тұрғаны, мысалы менде жерлеспін, Қызылордада туып өскем. Бірақ біздерге, жігіттерге жаңағыдай би ұнамайды шынында да. Мысалы сен жауап берші, жаңағы би Индияның ұлттық биі ма, жоқ әлде анау қияли индийский фильмдердің әр қимылдары ма, биі ма? Сіз мамандығыңыз қандай сіздің, Досбол мырза? Құрылысшымын ал. Құрылысшысыз, иә, мәйлі. Қияли би деген сөз жоқ, өзі үнді биі. Егер сіз білетін болсаңыз, төртке бөлінеді, классикалық, өзінің ұлттық биі, сосын катках болып. Содан кейін кейінгі пайда болған Болливуд эстрадалық би түрі бар. Катках пен жаңағы айтып отырған ұлттық классикалық биді үнді елінің кейбір азаматтары өздері білмейді, ол тереңдетілген түбінде жатыр. Ал менікі эстрадалық Болливуд стилі. Сондықтан да менің биіме пікір таластырып бір нәрсе білдірмес бұрын сіз бірінші шамалы біліп алыңыз, кіріспесін сосын барып айтыңыз. Негізі қазақша жақсы сөз бар, білгенге де білмегенге де маржан, малдың артын жусаң да ақша тап жұмыс істе деген. Е? Сондықтан біреудің жұмысына, біреудің таңдаған мамандығына, оқыған оқуына біз сын айта алмаймыз. Ол сол дүниемен нәпақасын тауып жүр, сол дүниемен өзін асырап жүр, киетін киімін сатып алады, жейтін нанын сатып алады. Кешірім сұраймын. Әркім өзі құқылы ғой, Досбол мырза. Жоқ, мен айтайын деген би қияли емес, бұл Үндістанның фильмдері біздерге жігіттерге ұнай бермейді, қияли фильм сияқты. Сол айтайын деген биге тиіскенім сол. Рұқсат па, Диана ханым, рұқсат па? Өмірде өзімізге ұнай бермейтін дүниелермен көп жағдайда кездесе береміз. Мен идеал емеспін, бәрін ұнауға міндеттімін. Ұнаған адамдар қол соқсын осы жерде мысалы. Диана ханым, болма. Диана ханым. Асыл өзіңіз пікіріңізде қалыңыз. Диана ханым, рұқсат па? Ержан, сіздікі жайшылық па? Бауырым, мен жігітше еркекше мойындаймын, қолыңды аламын, красавчик, қалер, молодец, мен жақсы екен. Мен енді бірақ биші емеспін, былай любительский ғой. Енді мен айтсам, енді считается деп ойлаймын, мен маған енді жеңілдік те жасайтын шығарсың деп ойлаймын, хореографсың ғой. Енді балдардың да енді мен түсінемін да, мейлі балдар ешкім жабылып жатқан жоқ, бірақ қазақта сенде бәріміз қазақпыз ғой, білесің ғой. Жаугершілік жақтан қандай нәрсе болса да ешкімнің есесін оның орнына біреу келіп бүйтіп кегін алып сондай болатын болған. Мен бірақ сенімен бәсекелеспеймін. Бірақ осы жерде балдардың бір көңілінде бір қаяу қалып кетпесін деп бір кішкене осы жерде сен хореографсың ғой енді. Лизинка біле батылға түсейік, сені тамашалайын, сөйтіп мен саған жауабымды берейін осы жерде билік бауыр. Мен бір қыз жаулауға емес, бір жігіттер сұлтанына келген деп ойлаймын. Негізі Ержанға да Шерханға да жоқ деп жауап беруге болатын еді, дей тұрғанмен әр ұсынысты қабыл алып жатыр. Ол да бір батылдық. Ал Сұлтан Бен, тау халқының биі.
бересіз бе, Ержан Мырза? Рахмет, күшті болды. Диана ханым, Диана ханым, Диана ханым, ойлап қалған, ол жаңа Ержан шыққан мен үшін таласуға шықты ма деп, сөйтсем, біреу үшін өзі көрсету үшін шықты ғой, оказывается. Диана ханым айтса бола ма? Айжан ханым, мен бұл жігітті қолдап кеткім келеді, өйткені бұл таңдап келген қызына бар өнерін көрсетіп жатыр. Сіз жарайсыз. Айжан Диана ханым, негізі біздің жігіттерді қолдап кеткім келеді. Біріншіден, Тимур егер профессионалды биші болса, біздің жігіттер профессионалды емес, любительский, но қалай билеп берді. Шерхан да молодец. Ержан вообще керемет просто. Керемет. Нұрдәулет. Сотпа Диана, бағанан бері айта алмай отырмын да. Сіздің мамандығыңызға тиісіп жатқан жоқпын негізі. Мықты жақсы билеп жатырсыз. Маған ұнады биіңіз барлығы. Бірақ бұл жерге келіп кімнің қайдашаң алдына үйтіп билеудің қажеті жоқ сияқты. Мен көргем қызға өлең айтып, болмаса андай текст нер бар ғой, қара сөздер оқып соныларды көргем. Бірақ та қыздың алдына шығып билеп бергенді мен көрген жоқпын. Клон сияқты болып тұрсыз неді? Яғни бояулағансыз да. Тағы да құралған кезде Дәулет. Ертең сөз салған кезде мысалы билеп сөз саласыз ба? Рахмет сұрағыңызға. Әркімнің өзінің талабы бар, әркімнің өзінің өнері бар. Біріншіден клоун деп айтпас бұрын өзіңіздің бұйраланған шашыңызға қарап алыңыз. Екіншіден. Үшіншіден кім қандай өнері бар, сонымен жауап жаулайды, иә? Үшіншіден бағана сөз айтқым келеді. Бірімізді қолдайық. Аз ғана ғұмырда ер азаматтар. Енді Нұрдәулет, мүмкін сіз өзіңіз пікіріңіз айтқаннан кейін мен өте күшті айттым деп сырттай ойлап отырған шығарсыз, иә? Бірақ әсте олай емес. Мен сіздің көңіл күйіңізді түсірейін. Айтқан пікіріңіз өзіңізге кереғар болып тұр. Сіз Тимур Мырзаны емес, өзіңіз клоун дегеннен кейін өзіңізді кішкене түсіріп алдыңыз. Қажет емес. Сіз ән айттыкен деп айналада барлық ер азаматтар ән айту керек деген сөз емес, иә? Сіз ән айта аласыз. Сіздің ән жағынан хабарыңыз бар екендігін біз де мойындаймыз. Бірақ құрметті ер азаматтар, осымен болсын, доғарайық. Не болды, бір үміткерді жерден алып жерге салдыңыздар. Ұят қой. Көрген көрермен не ойлайды? Расымен де әсел сияқты ойлайды. Студиядағы қыздардың бір қызғанып отыр ма, я болмаса өз қыздарын қимай отыр ма дегенде. Жауап бере кетсем бола ма? Мен сізде, сіздерде осы жердегі Камилаға өткенде ән артып берген кезінде мен сүйсініп тамсанып отқан молодец жігітті жүрек жалаза ән айтып отыр деп. Өткен мен ән айта алмаймын. Бірақ ән айтатын адамды құрметтеймін. Мен аспапта ойнай алмаймын. Мен оны құрметтеймін. Аспапта ойнау, нотаны түсіну ол үлкен мынаша жүрек керек, өнер керек, түйсіну керек. Ал енді кеп осындай мен сырттан көріп, сүйсініп қазақтың батыры осындай бала деп айтып отқан кезде сізден мындай пікір есту, меніңше сіз дәл осы жерде сол өзіңіз айтқан сөзге лайық болдыңыз, кешіріңіз. Мен сізді қатты сыйлайтын тұмын. Сізді де, сізді де. Әр сөзге осындай тамаша ұтымды жауап қайтарып отырған Тимур Мырзаға мен ризамын, разымын, басқа сөзім жоқ. Керемет. Бізде дәл қазір жарнама, жарнамадан кейін Хадиша таныстықты жалғастыра ма десем, орынсыз болатын сияқты, өйткені таныстық онсыз да жалғасады, ау шамасы көрейік. Қосылайық жобасы біз жалғастырамыз. Ортада әлі де Хадиша және Хадишаның үміткері Тимур Мырза. Ал кезекті таңба Нұрдәулеттің қолында. Қажеті қанша маған олай айтудың дейді. Диана, Әсел. Мен айта салайыншы. Мен сөйлей жіберейінші. Жоқ, мен жаңа бір көтеріп отырмын да. Негізі мына жерде Хадиша бір несіне айтып қалды, талабымда менің мысымды басатын жігіт керек деді. Оны айтып, сенің мысыңды басатын жігіт деп ойлаймын. Негізі екеуі күшті жарасып тұр да, прям уже басылып жатыр, иә, сөйлемейді, уже басылып кәдімгідей майысып, прям екеуі күшті жарасады. Негізі айырма дегім келеді, завидую молча. Диана ханым, мен мына жерде жігіттерді түсінбей отырмын да, өзін билеп көрсетіп жатыр. Вот осында өзін көрсетіп жатқан өздерінде әнмен көрсетіп жатсыңдар. Мысалы көре алмай жатыр ғой жігіттер, өзін көрсетуге келдім деп жатыр. Мына жақта Ержан да мысалға әрқайсы шығып әрқайсы өзінің өнерін көрсетіп жатыр да, онда сендер де өздерің көрсетуге келдіңдер мұнда. Мен жауап бере кетейінші. Жаңа Камила туралы айтса бір шым айта алатын болды. Мен Камила үшін мен профессионал әнші емеспін. Мен просто намысқа тырысамын да көп жағдайда. Ол кезде де намысқа тырысып әрине дұрыс ән айтып бергем. Қазір де намысқа тырысып просто биледім. Мен андай уровень бір деп айтып отқан жоқпын жалпы. И Хадишаға бір дос ретінде жақсы араласамыз ғой. Бір ақыл кеңес деп айтайыншы. Қыз негізі закрытый болу керек шығар, көбінде жігіт соны аша білу керек. Сен тез беріліп қойған сияқтысың да, уже қыз жаққа. Енді айналып келіп осы жағынан тиісеміз деп шешті. Қыз жаққа? Кімді қыз деп тұрсың сонда? Қыз жаққа дейсің, қалай ол? Жоқ, сізге айтады ғой енді, сен менің досымсың, сен сәл жұмбақ бол деген сөздер ғой. Иә, сені ашу үшін кішкене біраз уақыт, сен тез беріліп қойып отырсың, просто тез ашылып ана деп уже жігіттің алдына құлап қойып отырсың да. Өте қызық екен.
Хадиша? Мен кулап калган жокмун эле. Сиз эле турсуз. Сиз майсып, прандай бул колунда. Мен өзүм билем го, нече сиз. Кандай барсың солай айтсаш деген го. Ферхан азыр кийин өзүм өмүткөн Хадишаны уятасыз. Сызласың ба, сызылмайсың ба, аны көрүп жатам. Ферхан, таанысып жалгасамы? Оган дин айтканыңыз кеп турду? Я, мен энди бәрі айтып жаңа пікірталастарын енді өздерінде қалсын жалпы біз жайлы айтайық енді таныстық барысында енді біз шай ішіп отырып бізде мынандай бір пікірталас болып қалды енді өзіміздің арамызда достық жайлы негізі қыз бен жігіттің арасында менің ойымша достық болмайды аха Тимур мырза айтады негізі болады дейді да өткені мен өзім басым өткен дейді да ол өткенде былай өткен екен да кезінде бір қыз ұнатқан ғой енді сол ұнатқан қызы тұрмысқа шығып Тұрмысқа шығайын деп жатқан кезде сол күйеуінің қасында жігіт жолдас болыпты да. Мен енді оны сені мен негізі құптамаймын. Негізі ол нәрсе. Жалпы сенбейсіз достыққа, қыз бен жігіттің. Ондай достыққа жалпы. Онда Шерхан сіз Хадишаны дос емессіз. Дұрыс. Иә. Таныстыққа көшсек, Тимур мырза мен сіздің таныстығыңыз әрине. Я өтірік мысалы. Жал жалғасат. Біз сенімді болдық. Тимур мырза, келесі ортаға шыққаныңызда бұндай даудамай орын алмайды деп сенгім келеді. Рахмет, кеткен қатері кем кетік болса айып етпеңіз. Хадиша, мүскеріңізді шығарып салсаңыз. Қаласамыз.